Енді осы және өзгеде жаңалықтары жөнінде толығырақ. Виктор Храпуновтың ел қазынасына жымқырған миллиондарын жасыруға Дональд Трамп көмектескен. Британдық танымал ақпарат құралдары ақш президенттігінен үміткер Дональд Трамп пен қазақстандық алаяқ Храпуновтың байланысы болған деп жарыса жазуда. Журналистік зерттеу жүргізген британдық басылым Алматының экс-әкімі мен Трамптың бір-бірімен хат алысқанын анықтап, екеуіне ортақ банктік құжаттарды тапты. Және Храпуновтың қызы Эльвира Кудряшова миллиондаған долларға Манхэттендегі Трамптың аспанмен таласқан Трамп Тауэрс үйінен пәтер алған. Бірақ 70 жастағы америкалық бизнесмен Храпуновтар жанұясына мүлкін тікелей сатпапты. Келісім шартпен миллионердің қарамағындағы компаниялардың бір айналысқан. Дәл осы фирма Виктор Храпуновтың ұлы Ильяс Храпуновқа тиесілі қонақ үйді қайта жоспарлауға да қатысты. Бұл қитұрқылықтар дәлелденсе, Америка президенті болудан үміті бар Дональд Трампқа да Республикашылдар партиясының беделіне де үлкен нұқсан келетіні анық. Ал Алматыны басқарған жылдары гектарлап жер телімдері мен әкімшілік ғимараттарын сатып байған Виктор Храпунов бала шағасымен Швейцарияда шалқып өмір сүріп жатыр. Қазақстанда оған қатысты 20 қылмыстық іс қозғалған. Әйелі Лейла мен Храпуновтың өзіне Интерпол іздеу жарияласа да, ерлі зайыптылар ұсталар емес.